Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін екі ғана заттан небәрі 10 минутта торт жасайтын боламыз. Ерекшелігі сол, қамыр елеп әуре болмайсыздар. Дайын печеньеден жасайтын боламыз. Қонақ аяқ асты кеп қалғанда тез жасай салуға да болады. Достар, видеоның соңына дейін көріп, лайк басып қолдай кетіңіз. Құрамына печенье мен сгущенка болса болды. Алдымен печеньені блендермен езіп аламыз. Қатты ұнтақтаудың қажеті жоқ, түйіршікті болса жеткілікті. Енді дайын печеньенің үстіне сгущенканы қосып жақсылап араластырамыз. Сосын формамызға салып тегістейміз. Үстін қалауынша әсемдесеңіз болады. Біз печенье ұнтағы мен қант ұнтағын септік. Бетіне шоколадты үккіштен өткізіп қостық. Енді тоңазытқышқа 10 минутқа қойып аламыз. Бірден жей берсеңіздер де болады. Міне достар, тортымыз дайын болды. Видео ұнаса, астына пікіріңізді қалдыра кетіңіз. Сіздің пікіріңіз біз үшін өте маңызды. Ас болсын достар.